Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Бүгін біз ерекше подкаст Қарқаралы аудандық кітапханасында ұйымдастырылып отырған өлкетану подкастында бас қосып отырмыз. Өлкетану дегеніміз ол өлкеміздің мәдениетін, тарихын, өнерін дәріптейтін тұлғалармен кездесу және де олардың шығармашылығын жас ұрпаққа дәріптеу. Бүгінгі біздің қонағымыз Қарқаралы қаласының мәдениеті мен өнеріне үлес қосып жүрген жан, бірқатар мүсіндердің авторы, муралдар салатын суретші, театр суретшісі Дәулетбаев Сәкен Нұрмағамбетұлы. Қош келдіңіз, Сәкен аға. Сәлемет. Бірінші сұрақ, Сәкен аға, ең алдымен өзіңіз туралы айта кетсеңіз, бұл жолға қалай келдіңіз? Енді бұл өнер бала кезден деп айтуға болады. Мектептен барғаннан. Мен өзі мектепке сол жас кезімнен бастап осы сурет жағына үйір болдым. Енді бала кезде өзі әртүрлі біреулер өлеңге құштар болады. Біреулер өлеңге құштар болады деген сияқты, шешендікке. Сол енді мен осы сурет жағына құштар болдым. Содан 78 жылы бітіріп мектепті, осы Қарқаралының қазақ орта мектебін бітіргеннен кейін сол Алматыға суретшілер училищесіне барып түспек болдым. Енді ол кезде жолым болмады енді. Онда орыс тілінен құладым. Енді сол кезде ойладым, осы орыс тілінің менің суретіме қажет ме деп өзім ойлаған кездерім болды сол кезде. Енді сонан кейін Совет армиясы қатарына мені шақырып, сол кезде Совет армиясының 2 жылдан кейін келіп, сол әскерде жүргенде сол жақта сурет салдым, өзімді ұстадым деуіме болады. Сол 2 жыл бойы сурет салдым деп айтуға болады. Сол жерде Белоруссияда әскер қатарында болдым. Онан кейін осында келгеннен кейін, Қарқаралыға қайтып келгеннен кейін жұмысқа кірісіп кеттім. Онда бірінші жұмысты осы бізде лесхоз орман шаруашылығында тостаған бұйымдарын, қасықтар жасайтын ағаштан цех болды, үлкен цех болды. Ол кезде өз Қазақстанға белгілі цех болды. Сонда суретші болып жұмысымды содан бастадым. Енді онан кейін қайттан оқуға бару туралы енді бір сәті болмады. Сондай бір кездер болды. Жағдай болмады кішкене. Содан оқу туралы қалды. Содан бастап сол 95 жылы осы 85 жылы кешіріңіздер, мынау мәдениет бөліміне келіп, сонда Санин атындағы халық театрының суретшісі болып орналастым. Содан мен осы күнге дейін 40 жылдай уақыт болды. Яғни сіз әлі күнге дейін сол жерде сол жұмысымды атқарып жүрмін. Енді қазір зейнеткерлікке шықтым, енді әлі де жұмыс істеп жүрмін сол жерде. Сонда сіз жалпы осылай сурет, немесе жаңағы мүсін саларда неден шабыт аласыз? Нені ойлайсыз? Мүмкін бір затты қарап, бір затты тыңдап шабыт аласыз? Енді көбіне мен айтар едім, ол елдің сұранысы бойынша істеймін көп дүниені. Елдің сұранысы бойынша біреулер енді табиғатты сап бер дейді, Қарқаралымыз енді табиғат керемет жер ғой. Енді көбінесе сол Қарқаралының табиғатын салса дейді, соған сұраныс көп. Сол әлгі мерекелерінде өздерінің суреттерін, біреулер әке-шешесінің суреттерін салғысы келеді, біреу енді сол баласының сондай бір үлкен юбилейлерде сондай портреттер салғылары келеді, салғызғысы келеді. Сондай жұмыстармен айналысам енді үйде. Көбінесе сол жұмыстар. Бұлай өзімнің ішімнен шыққан не
өте аз, оны шыны керек. Көбінесе мен сұраныс бойынша жұмыс істеймін. Сіздің сонда жеке шеберханаңыз бар, иә? Әлде үйіңізде саласыз ба? Үйімнің ішінде өзі бір бөлме жеке шеберханам. Ол енді ол менің өз өмірім. Былайша айтқанда оның ішіне. Иә. Сізден мүсін туралы сұрайын деп едім. Сіз бірнеше қатар мүсіндердің авторысыз. Қарқаралыдағы осы үш арыстың соның проектін жасағансыз. Содан кейін Балабай мен Құнанбайдың мүсіндерін, сонымен қатар ауған соғысының ардагерлеріне жасағансыз. Жалпы мүсін жасауда қалай басталады бұл процесс? Қанша уақыт алады шамамен орташа? Бұл мүсінді енді осы қаладағы, қалайша бұл акиматтың осы жердегі кісілердің анау мурал осы барлығын акиматтың сұранысы бойынша сол кісілердің заказы, былайша айтқанда сол кісінің идеясы, сол кісілердің айтқан несімен содан мысалы мынау үш арысты шығару идеясы Құнанбай Абай мен Құнанбайдың мүсін, олардың идеяларын қалайда міне бізде саяси бөлімде осы саясат жағымен айналысатын бізде Сайлау Әлиевич, сол кісінің мысалы ол идеясы деп өзім есептеймін. Соны осылай осы Қарқаралыға қалай болады, сондай мүсін орнату керек еді деп. Содан енді отырып ананы мынаны көресің, тарихсыз болмайды ғой ол мүсіндер, ұлы тұлғалардың. Соларды оқып, суреттерін, ескі архивтағы суреттерді қарап, сол арқылы қимыл қозғалыс, қандай бір дүниеде отырған, мысалы үш арыстың. Соны енді өзім былай ойландым да, осы әлгі Лениннің алдына барғанда Әлімхан Ермековтің әлгі неше минут дейді, 30-45 минут деді ма, 2 сағат деді ма, енді білмеймін. Сондай уақыт отырып біздің жеріміз туралы сондай тарихи шешімге келген сол тұсын енді соны келтірсе деп, соның алдында Ленинге кірердің алдында баяғы анау өзіміздің арыстарымыз Байтұрсынов пен Бөкейханов үшеуі отырып, соны алдын ала соны талқылап отырған бейнесін соны сомдап шығарса деп, соны ойладым да, соған проект жасадым, соның суретін келтірдім. Содан кейін солай тапсырдық. Оны енді алғашқы суретінен кішкене бөлектеу қылып шығарды. Енді ол да өте кәсіпкей нелер ғой, мүсіншілер ғой. Енді ол жерде олар да өздерінің нелерін қосты, ішкі ойларын. Сонда мүсін жақсы болып шықты деп ойлаймын. Енді өзгерткен кездері бар, ол өте бірақ орынды өзгерткен. Бұл Қарқаралының тарихын көрсететін сияқты. Кіреберісте тұр, адамдар кірер кезде әрдайым қызығады, қонақтардың барлығы. Өте жақсы ойымыздан шықты деп ойлаймын енді. Өте тамаша мүсіншілер өзіміздің Қарағандының. Сол халықтың қошеметіне бөленіп жатыр. Енді сізден мурал жайлы сұрасам. Мурал өзі кейіннен келген не ғой дейме? Бір ағым ғой. Кейіннен келген. Сол сізде Әубәкіров көшесінде бірнеше муралыңыз бар. Соларға қалай келдіңіз? Оны салу қиын ба жалпы? Ол жаңағы көп қабатты үйдің қабырғасына салынғаннан кейін қиындықтар бар шығар. Оны енді бірінші рет салып көргенде жүрексінгенім рас. Өйткені анау дәл жанында тұрып, ол адамның суретін келтіру мен үшін енді кішкене қиындау болды. Өйткені анау қалаларда муралды салғанда оны үлкен жарығы өте күшті сондай проекторларды
түнде қойып қабырғаға. Содан кейін сол арқылы оның ана сүлебесін, бейнесін бірінші келтіріп алады. Сосын бояйды, салып алып, проектор арқылы. Олар үлкен. Енді ондай проектор біздің Қарқаралыда жоқ. Сондықтан оны мен сол анау кірпіштің есебімен түсіріп алып, сол соны кірпіштің бойымен анау суреттің бетіне соны келтіріп, солай салып шықтым енді. Бірақ анандай сәт шығады деп басында ойлаған жоқпын. Енді елге ұнады, халыққа өте тамаша деп көбісі алғыстарын айтып кездескен адамдар. Енді онан кейін шабыттанып тағы 2 мурал салдық. Бірінші Бөкейхановтың суретін салып көргенбіз. Содан кейін ол арыстар туралы енді ол үлкен адамдар ғой. Бұл бір жағынан бұл муралдың бір бұл сабақ, бір жағынан келер ұрпаққа деген осы оны оқымай жатқан, мектепке әлі бармай жатқан балалар мысалы өтіп бара жатып сұрайды, мына кісі кім деп. Мысалы сонда үлкендер жанындағы айтады ғой. Бұл балаларға деген болашақ тәрбие, ана үлгі және ол кісілерге деген біздің құрметіміз деп саналады деп ойлаймын енді салған суреттеріміз. Әрине. Бұл тарихта қалатын суреттер деп білемін меніңше. Жалпы сол муралдар қанша уақытта салынды? Біріншісін ұзақ. Енді біріншісі кішкене ұзақтау болды. Біріншісін кішкене бір жұмадай салдым ау деймін енді. Енді кейінгілер кішкене үйренгеннен кейін 4 күнде салдым. Сондай енді. Кейінгі 3 күнде салған. Ақырға Ахмет Байтұрсынов. Тағы да муралдар жоспарда бар ма сізде? Енді оны негізі Қасым Аманжоловтың суретін салса деген ой бар енді. Оған бір жақсы, бір лайықты жер болмай тұр. Бір қабырға бос. Қазір анау әлде ондай жоспарлар бар енді. Оны анау басшылар, акимат қалай қарайды? Сол кісілерге де байланысты ғой. Жалпы қиын жұмыс қой. Енді тағы да салғыңыз келе ма өзіңіз? Өзіңізде құлшыныс бар ба? Қиын ғой әрине. Жоқ, салғым келеді ғой. Қазір өзі өмірімнің бүкіл өмірім өзі осы суретке арналғаннан кейін мен әрине сала бергім келеді. Әлі үйренбеген дүнием жетеді менде. Бұны үйрендім, білдім бәрін деп айтуға келмейді. Мен әлгі желіден қарап отырып, әлде үйренем қазір жастарды. Қалай екен? Бұл өнер деген сурет өнері. Особенно ол енді ол кім көрінгенге беріле бермейтін. Құдайдың берген бір, өзіме берген бір несі, таланты, талабы өзіме берілген. Енді соны өлгенше осылай кетеді енді. Иә. Енді сізден жаңағы жұмыстарыңыз айтып жатырмыз. Осы жұмыстарыңыздың арасында Қарқаралыдағы өзіңіздің жүрегіңізге жылы, ыстық, жақын бір жұмысыңыз бар ма? Көрген кезде деп ойланып қалатындай. Жақын жұмыс болғанда енді бір мақтанатын өзіңізге қатты ұнайтын жұмысыңыз. Осы жақсы керемет шықты деп жұмыстарымды негізі өзіме сын айта алмаймын. Расы керек. Сондықтан оны енді халық біледі, халық айтады. Халықта оның ішінде қателерін көріп айтып жүрген шығар. Енді мен оны осы 100% оны істедім деп өз басым айта алмаймын. Сондықтан бұл енді жақсы деген өзіме көңіліме қонған бір
мүсін болды. Ол мынау Қарқабат ананың мүсініне әлгі конкурсқа қатыстым. Сонда енді ұнады менің істеген сол мүсінім. Бірақ енді әлгі не жағынан, база жағына келген кезде, оны істеу жағы сондай, былай технология жағы, сол жағынан келген кезде мен ұтылып қалдым ол жағынан. Сондықтан мынау өте бір тамаша мүсінші бар, Бейбіт Мұстафин деген, Қарағандының. Сол кісінің мүсінін алды. Бірақ анау өзім істеген мүсінге өзім көңілім толады. Бұл жерде бақ шаба ма, бап шаба ма дегендей ғой. Сол бақ шаба ма, бап шаба ма дегендей. Иә, әрине. Білмейсің қалай болатынын. Ол адамның бағына байланысты. Болашақта әлі де талай жұмыстарыңыз болады деп сенеміз. Жалпы келесі сұрақ, сіз қандай суретшілерден үлгі аласыз? Мүмкін бір суретшілерді көретін шығарсыз. Енді мен оқыған жоқпын ғой. Мынау мектеп оқып жүргенде, мектептен кейін, мектеп кезінде енді көбінесе жоғары класстарда оқып жүрген кезде осында соғыс ардагері Аманбаев Сұлтан деген біздің әкеміз болды. енді былай әке дейміз оның, ол кісіні, үлкен ағамыз. Сол кісінің өте, сол кісіден үлгі алдым деп айтуға болады. Содан Сингатуллин Ахмат деген суретпен сызудан берген мұғалімім болды. Ол кісі маған өте үлкен ықпал жасады суреттен. Ол кісінің айтатыны сол өмірде: сен ешкімнің дүниесіне қарама, ешкімнің суретіне қызықпа, өзіңнің ойыңда, миыңда не тұр, соны сала бер, сенің қолыңнан келеді деп сөйтіп айтады. Сол енді сол сала бер дейтін. Сол екі кісі менің ұстазым деп өзім өмірде ойлаймын. Ал жалпы қазір жастардың арасында осындай сурет өнеріне жастар қызығушылық бар ма Қарқаралыда? Жастар көп қой, қызығушылығы бар жастар көп. Мысалы, мен осы Қарқаралыдан шыққан жастарды білем. Қазір сабақ беріп отқан нелерде дәріс беріп жатыр, сол сурет сабағынан кейбіреулер оқу бітіріп. Енді бұл жерде Қарқаралыға оқуға кеткен именно суретшілер Қарқаралыға қайтып келмейді. Бұл жерде енді ондай деңгейде салатындай Қарқаралыда енді неткен емес, төмендеткен емес, ондай жағдай жоқ. Және бұл жерде ондай жұмыс орында жоқ. Сұранысыз. Ондай үлкен суретшілер болатындай. Сондықтан енді олар көбісі, көп балаларды білем, өте тамаша салатын. Талпыныстары да бар, ерде бар. Қазір жақсы суретшілер Қарқаралыдан шыққан бар. Негізі. Жалпы оқушыларға немесе жас балаларға, соларға бір суретті үйрету жайлы бір шебер ретінде сондай бір ойларыңыз бар ма? Мүмкін сабақ бересіз? Енді ол ой бұрыннан бар. Енді ол ойды келтірем деп жүргенде міне зейнеткерлікке де шығып кетіппін. Бірақ ол ойым бар. Енді азғантай енді оны бір Алла біледі қанша уақыт қалған енді. Бірақ дегенмен ойым бар. Бір көп емес, бір 5-6 баланы ғана іріктеп алып, соны тәрбиелесем, өзімнің білгенімді, қолымнан келгенімді соларға үйретсем деген ондай ойым бар. Ол енді осы биыл бастала ма деп өзім ойлаған бір жоспарым бар. Осымен соңғы сұрағымды қойсам сізге.
болашаққа жаңағы айтып отқандай жоспарларыңыз қандай, жаңағы ойлаған, мұраттаған дүниелеріңіз бар мүмкін? Енді болашақты ойлау, болашақ жастардікі шығар. Иә. Мен өзім енді қолымнан келгенше әлде сұраныс болса істегім келеді, істей беремін де. Әлі де ойымда бар, көп дүние бар ойда. Ананы істесе, мынаны істесе деп, бәлгі ондай ойлар болады ғой енді. Көңіл деген көк дөнен. Дегенмен іске асырамын деп ойлаймын енді. Қолымнан келгенше азды көпті болсын. Көптен көп рахмет аға. Бүгін біз Қарқаралы өнеріне үлес қосып жүрген тұлғамен сыр сұхбат құрдық. Мүсінші әрі суретші Сәкен ағамыз, сізге көптен көп рахмет. Осындай болашақта жоспарлап жатқан, армандап жатқан көңіліңіздегі сондай армандарыңызға жетіңіз. Соны көре берейік, барлығымыз тамашалай берейік. Осындай кездесулер арқылы біз туған жеріміздің өнерлі азаматтарын танып, олардың тәжірибесінен үлгі аламыз. Бұл кездесу осымен аяқталмайды. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Сізге де көптен көп рахмет аға. Қош сау болыңыздар. Сау болыңыздар.